Шолпан жұлдыз жарқыраған қазағымның көгінде, орны тақ құламайтын поэзияның төрінде, ер түріктің арда туған ардақты ұлы Мағжаным, кірбеңсіз ат түсірмейміз сен білдірген сенімге. Сасық көлің, туған жерің, басиетін қазағың, 93-те солтүстіктен естілгенді ғажап үн. Білмегенде сол мезетте бұл жаңғырық некенін, жарқырады, бөлек туды Мағжан дейтін ғажап күн. Тәлім алып, ғалымжандай ұлағатты ұстаздан, нағыз тұлпар болып шықтың тұғырынан ер тозған. Тағылым алып, жырларынан дана Хакім Абайдың, тек мұзбалақ жүрер шыңға талпыныспен қол созған. Сол талпыныс тудырғанды, жалындаған жырларды, Түркістан деп тебіреніп, қорқыт болып күңреніп, баян болып атой салып, бағындырдың қол жетпейтін асқар асу шыңдарды. Теріс қақпа саясаттың салқыны кеп ұрғанда, қанша қарсы тұрғанымен сол ордалы жыланға, қазағымның бой тұмарын үзіп алып мойнынан, Мағжан күнін сөндірді олар аты мәшғын тұранға. Мағжан күні сөнген жоқты, еш уақытта сөнбеген, жалындаған жас ұрпағы бұған жолды бермеген. Тоқтамаған, өлгенімен елім деген жүрегі, елі барда Мағжан әлі сан мың ғасыр тіреді. Сен туралы жырлап өтем таңнан таңға асырып, құдіретіне табынамын жырларыңа бас ұрып. Сен секілді алғам тұлам арыстандай ақырып, сен секілді жүріп өтем, жырғып өтем, алаш атын бар әлемге асырып.